Ертіс өңірінде 900-ден астам мемлекеттік қызметші халықпен тікелей жұмыс істейді. Олардың қатарында ерекше қажеттіліктері бар адамдар да кездеседі. Сол себепті сала мамандарына ымдау тілі бойынша 6 сағаттық сабақ ұйымдастырылды. Самая трудная буква – это «Б». Средний палец согнули, указательный подняли. «Б». Да. Сурдоудармашылар ымдау тілін осындай әдіс бойынша үйретеді. Бұл оқыту курстарын облыс әкімдігімен білім басқармасының қолдауымен мемлекеттік қызметтер департаменті қолға алды. Мемлекеттік қызметтер туралы заңға сәйкес мемлекеттік қызметшілер біліктілігін арттырып, ерекше қажеттіліктері бар адамдармен қарым-қатынас дағдыларын үйрену керек. Департамент мамандары алдымен жиі қолданылатын ресми сөздердің сөздігін құрастырды. Бүгінгі сабақ мемлекеттік қызметшілерге көмектеседі деп үміттенеміз. Мемлекет мүмкіндігі шектеулі азаматтарға үнемі қолдау көрсетіп, жағдай жасайды. Сондықтан осындай сабақтар өте қажет. Бүгінгі алғашқы сабаққа 40-қа жуық маман келді. Олар әлеуметтік сала, халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкерлері. Керек қозғалыстарды үйреніп отырмын. Бұндай семинарлар біз сияқты мамандарға қажет. 6 сағат, менің ойымша 6 сағат аздау, тағы да болып жатса бұндай семинарлар біз әрдайым қатысамыз. Біздің қызметімізде бұл үнемі кездеседі. Бұл жаңағы есту қабілетін ашар адам келген кезде кейде қасында аудармашы болмай қалады. Вот сол кездерде бізде көп қиыншылықтар туындайды. Осындай семинарларға қатысқаныма өзім қуаныштымын. Павлодар облысында әлеуметтік салада 553 мемлекеттік қызметші, тағы 365 адам азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының фронт кеңселерінде қызмет атқарады. Барлығы халықпен тікелей жұмыс істейді, сондықтан мұндай оқу курстары аса маңызды. Айолым Рахмұжанова, Мұрат Әбілмәжит, Алексей Михедов, Ертіс ақпарат.